Мемлекеттік қызмет істері органдарының 20 жылдығына орай, мемлекеттік қызметтің беделін көтеру, мемлекеттік басқарудың озық тәжірибелерін тарату, үздік кәсіби білімі мен дағдылары бар Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметшілерін анықтау және ынталандыру, олардың уәждемелік жүйесін жетілдіру мақсатында Қазақстан Республикасының үздік мемлекеттік қызметшісі республикалық конкурсы ұйымдастырылды. Конкурс екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең облыстық деңгей. Стратегиялық және бағдарламалық құжаттарды білуін тестілеу және ахуалдық мәселені шешу бойынша. Екінші кезең – республикалық деңгей. Астана қаласында республикалық комиссия алдында өзінің жеке жобалық жұмысын қорғаған үміткерлермен әңгімелесу болды. Оңтүстік өңірінде бұл конкурсқа барлығы 23 мемлекеттік қызметкер тестілеуге қатысып, өз бақтарын сынады. Оның ішінде 6 мемлекеттік қызметкер тест тапсырып, әңгімелесу кезеңіне өтті. 2 қызметкер республикаға Астана қаласына жолдама алды. Үздік деп танылған облыстық отбасы, балалар және жастар істері жөніндегі басқармасының талдау және мониторинг бөлімінің бас маманы Маханова Гүлбану Толқынқызы болатын. Республикалық кезең. Астана қаласында Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінде арнайы құрылған комиссия алдында еліміздің әр өңірінің үздік мемлекеттік қызметкерлері өз жобаларын қорғап шықты. Оңтүстіктің атынан барған Гүлбану Маханова Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының өңірлік оқу орталықтарының базасында ақылы негізде қосымша оқыту курс ашу арқылы мемлекеттік қызметке үміткер азаматтардың біліктілігі мен құзыреттілігін жоғары дәрежеге көтеріп, мемлекеттік қызметтің тиімділігін арттыру жобасын қорғады. Мен Маханова Гүлбану Толқынқызы, Қазақстан Республикасының үздік мемлекеттік қызметшісі республикалық конкурсына қатысып, бүгінге дейін жинаған тәжірибем мен қабілетімді көрсетіп, өз бағымды сынауға бел будым. Мемлекеттік аппаратты кәсібилендіруге ықпал ететін негізгі факторлардың бірі мемлекеттік қызметшілердің стратегиялық бағдарламалар арқылы олардың кәсіби басқару құзыреттерін дамыту, кәсіби қабілеттіліктерін арттыру болып табылады. Осы орайда мемлекеттік органдар білікті кадрға мұқтаж. Сондықтан да оқытудың жаңа бағыттары бойынша қосымша курс ашу жобамның негізгі мақсаты болып табылады. Өз кезегінде жоба іске асса, мемлекет пен халық арасында сенімділік нығайып, білікті кадр арқылы еліміздің саясаттағы табыстылығы молая түседі деген сенімдемін.